Елордада әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының 7-ші съезі аяқталды. Екі күнге созылған басқосудың соңында 50-ден көп елден жиналған делегаттар бірнеше құжатқа қол қойып келісімге келді. Олардың бастысы экстремизм мен соғысқа қарсы тұру. Яғни декларацияда экстремизм, терроризм және зорлық-зомбылық пен соғыс себептері мен мақсаттары қандай болса да, шынайы дінге ешқандай қатысы жоқ. Оларды түбегейлі қабылдамау керек деп жазылған. Дін басшылары әлем елдерінің үкіметі мен халықаралық ұйымдардан, содырлар мен әскери қақтығыстың кесірінен зардап шегіп отырған этникалық топтарға көмектесуді сұрады. Contribute to the rapprochement of peoples and societies. Дін басшылары мен халықаралық ұйым өкілдері әділ, бейбіт және қауіпсіз әлемге деген ортақ ұмтылысымызды басшылыққа ала отырып, діндер съезін халықаралық диалог алаңына айналдырды. Лаңкестік терроризмді айыптай келе, олардың салдарымен күресуге шақырып отырғанын ерекше атап өткіміз келеді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев ауқымды халықаралық жиынға келген барлық қонақтарға алғысын айтып, съезде салиқалы ой-пікірлер болғанын жеткізді. Екі күннен бері еліміз түрлі мәдениеттердің сындарлы сұхбат орталығына айналғанын баса айтты. Рухани әлем басшыларының ұсыныстары орынды деген мемлекет басшысы келесі съезде осы жиында қабылданған құжаттарды жетілдіру керек деді. Detailed declaration has been adopted at the conclusion of this Congress. Дін көшбасшылары заманауи қоғамның қарама-қайшылықтарын еңсеруге өз үлестерін қосады деп санаймын. Съездің қорытынды құжаты қабылданды. Ол әрбір мемлекет, халықаралық ұйымдар мен саясаткерлер үшін негізгі басшылық құжат ретінде қызмет ете алады. Біздің міндетіміз осы декларацияның идеяларын ілгерілету. Бастамамызға қолдау көрсеткен саясаткерлер мен халықаралық ұйым өкілдеріне шынайы ризашылығымды білдіремін. Форумды өткізуге белсене атсалысқан дипломаттарға, волонтерлерге, журналистер мен басқа да азаматтарға рахметімді айтамын.